Бұрынды чықшыларымыз пек чоқ олар, кетбірлеріміз де пек чоқ олар. Пек чоқ инсанларға, белі-белі бізім алимлерімізге, язычыларымызға, белі инсанларымызға тедбірлер кечіреміз. Ама мына бүгінге тедбір, бүгінге инсан үшін. Да сөзді тапып оламай, мен үшін десеңіз пек азиз, пек яқын бір инсан еді бізім китапхане үшін, шахси бізлер... Бізлер үшін, он үшін пек қиын ола, бір шай айтып оламайын бағышларсыңыз. Мына болейште, Ибраим йоқ янымызда. Әр сефер кітап мына оқу залына келгенде, көзім мына о тарапқа түшеді, санке Ибраим оқу залымызда чалыша, пек чоқ чалышайды, пек чоқ іш япайды. Он үшін более бірден Ибраимге қытырақ шамы олсын, яда более доған күнін қайт етейл деген бір неге қарарға келдік Лилямен. Он үшін мына бүгінге тедбірімізді ачам, да сөзлер олыр. Бағышласыңыз, башқа бір шай айтып оламайын. Лучше да айтсам, мысли путаются, хотела очень много сказать. Ну, не могу ничего сказать. Сами понимаете. Поэтому Павышларсенс. Лили Албарыш Бугутке Петбрамызна. Вес из Леды Мелересен Кошеварсенс. Сауэлс Кельгену Лучу. Шинды. Бол Сауэлс Вар, Чик Сауэлс Вар. Ибраим. Якындан якын достары, той акрабалары топланды. Гүлнар айтқан кебек, әбетте пек ажыныклы, пек бөле бір білмейм. Нас олса да келіңіз бірлікте кечірейік өтер барымызды. Менді ішінді сөзіні Идарбеге бережем, но ондан алдым бір хатырайтачам. Бір күн отырам кабинетімде, Ибраим келді деді. Бұле бір инже үйрек, бұле бір білмейм. Насыл демек, мына пек чоқ хатырлар. Бұтын бірлікте яққан ішіңізді хатырлап іште яссан, мен белесен келер бір күн. Ибраим ақында язмақ керек. Ибраим ақында біздің тәлебелеріміз, тарихчилеріміз оны айтыр үлдар білмек керекілер. Нас инсан оларақ, тарихчы оларақ, баба оларақ, әйледжі оларақ, епсіні біздің тәлебелеріміз, кележек нәселіміз білмек керекілер. Леболе сөзлер айтты, Лиля, я вот хочу тебе дать вот небольшую свою библиографию, я не знаю, может быть, она пригодится не для того, чтобы вот там что-то, но может быть, оно вот для чего-нибудь пригодится, да? Булебр не айтта. Медведом Ибраим, Савол, дедом, Эбетте Кирекова. Конечно, говорю, о чем речь? Я знала, что он настолько тонкий, настолько утонченный, настолько скромный человек. Вот когда мы работали с фондом Бекирчо Банзаде о том, чтобы Ибраим выступил, как мы его уговаривали? Как мы его уговаривали? Ибраим, ты должен дать, ты должен написать, ты должен участвовать. И вот, блин, качайдар получала, что мы с ним кетрю по махалену бергенеда. Ама шынды, дуня езуны, бугун бутер бармызге, бір китап дуня езуны тонда, влюблённый в историю, талантливый художник, труженик пера, Ибраим Абдулла. Это вся его работа, это вся его та молодая жизнь, которую он оставил подрастающему поколению и для всех нас. Я хочу поблагодарить от имени администрации, от имени Гульнара Кама, от имени от себя лично, от имени всех вас. Сегодня сначала наш информационно-библиографический отдел и, конечно, близких Линье Ханум, ну, за тот неоценимый вклад. Вы потом поймете, насколько это вот она тоненькая, но она здесь вся жизнь Ибраима Абдуллаева. И сегодня
эту залонию я не буду говорить сильно, потому что я знаю, как это тяжело. Это вклад, большой вклад его семьи в создание этой книги. Это мы как библиотека, как информационный библиографический отдел, мы сделали мизер того, что сделала его семья, чтобы мы сегодня видели, и не только мы, а будущее поколение, видели его жизнь и его труды, все, что он оставил для нас. Это создано в Дарбеке, это мы добились. У Ибраима Абдуллаева не было научной степени, только научные статьи. Да в таком количестве и качестве, что достойны трудов современного профессора. Не каждый автор удостаивается выпуска библиографического указателя, а инициатива Крымстанской библиотеки имени Гаспринского и семьи Ибраима, проявленные в этом столь важном мероприятии, требуют отдельной благодарности и всемирной поддержки. Последние полгода мне приходится еженедельно бывать в Крымском архиве, того требует необходимость подготовки материалов по крымско-татарской истории в газету «Голос Крыма Нью». Хочу заметить, не густо там с крымско-татарскими исследователями. На фоне других профессий в крымско-татарской среде тех, кто постоянно занимается научными изысканиями, очень мало. А настоящим вознаграждением их труда служит только человеческая память, поддерживаемая через изданные ими труды. Многие ученые после защиты диссертации больше отдают предпочтение преподавательской, чем научно-исследовательской деятельности. Работая в редакции газеты «Голос Крыма», Ибраим не был отвлечен педагогикой, а имея закрепленные за собой рубрики «История и краеведение», получил возможность многие годы заниматься любимой и полезной для общества научно-исследовательской работой. Тематика исследований не носила спонтанный характер, а была вписана в редакционную политику издания, тесно переплетенную с потребностями общества. Разрешение многих общественно-политических вопросов требовало исторического обоснования, и в русле выдвигаемых временем задач Ибраим своей деятельностью оказывал соотечественникам неоценимую услугу. Тематика его исследований самая разная и охватывала огромный период с древнейших времен до настоящего времени. В одной из своих работ «Доители кобылиц», опубликованной в 2011 году, опираясь на теорию кандидата исторических наук Исмаила Мизиева, применил ее при рассмотрении этногенеза крымских татар. Ссылаясь на Геродота, описавшего жизнь и быт скифов, потреблявших в пищу кобылье молоко, Ибраим в материале констатировал, что на территории Евразии с древности до настоящих дней кобылье молоко кумыс является национальным напитком пищи только тюркских народов, а не ираноязычных. Ибраим хорошо знал средневековый Крым. Этому периоду посвящено большое количество публикаций. «Тенгри, крест и полумесяц» – материал, опубликованный в 2004 году, вызвал большой общественный резонанс. Были звонки ученых из-за пределов Крыма, интересующихся данной проблематикой. Работа ставила перед собой цель показать присутствие различных религий на территории Крыма, их участие в формировании крымстанского народа, отсюда признание всех исторических культовых сооружений, историко-культурным и духовным наследием коренных народов Крыма. Другим своим острием работа боролась против однобокого толкования ислама, охватившего современную молодежь. На понимание исторических процессов, происходивших в Крыму, необходимость сохранения национальных обычаев и обрядов. К ранним работам Ибраима Абдуллаева можно отнести «Половецкое поле Кипчаки», опубликованное в 1997 году, и «Предки Гераев», увидевшую свет в 1998 году. Автор, изучив доступную научную литературу, в сжатой форме изложил целые пласты истории, в том числе и крымской, ее доордынский и послеордынский периоды.
По признанию отдельных вузовских преподавателей, эти публикации активно использовались при подготовке лекций. Возвращаясь к теме ислама в Крыму, заметим, что Ибраиму удалось поставить науку на службу духовно-религиозному возрождению народа. Именно ему удалось отыскать в архиве список мечетей и других культовых сооружений, существовавших в Крыму. Обнародованные сведения служили практической помощью при возврате культовых сооружений. Только одна из работ Ибраима Абдуллаева, опубликованная в «Голосе Крыма», была издана отдельной книгой. Это «Тарахташская трагедия». Первый раз Ибраим обратился к данной теме еще в 1998 году. Статья тогда называлась «Имя мое Ах Аман Сейдогуда Сейдамет». И только через 10 лет, в 2008 году, после кропотливого труда в архивах, увидела свет новое капитальное исследование, позже удостоенное премии имени Бекира Чубанзаде. Некоторые склонны считать данный труд наиболее важным из работ Ибраима, но я отдаю предпочтение крымскому «Голодомору», опубликованное в 2011 году. Тема Голодомора постоянно озвучивалась с высоких трибун в Украине, а о голоде в Крыму в 1921 году говорили лишь историки и крымские татары. Возникла необходимость довести до широкой общественности о трагедии Крыма. Ибраим с рвением взялся за работу и через пару месяцев работы в архиве информировал меня о наличии большого количества документов по заданной теме, полная проработка которых займет не один год. Ввиду обширного материала он приостановил исследование и начал подготовку его к печати. Это оригинальное, практически первое исследование крымско-татарским историкам катастрофы общенационального масштаба. Депортация крымских татар в 1944 году отодвинула на второй план трагедию Крыма в 1921-23 годах. О Голодоморе в Крыму принято упоминать мимоходом, хотя вымерло более 1/3 крымско-татарского населения. Актуальная тема для чьей-то будущей диссертации. Охрана культурного наследия Крыма – отдельное направление деятельности Ибраима Абдуллаева. Злободневные статьи по фактам деятельности, по фактам вандализма на памятниках старины публикуются на протяжении всей его 15-летней деятельности в газете «Голос Крыма». Победа культуры над бескультурьем – такой призыв к будущим поколениям. 2012 год Ибраим провел в экспедициях, побывал на развалинах основных крепостей периода Крымского ханства. На страницах газеты появилась серия статей, повествующих о средневековых твердынях и былой славе крымско-татарских воинов. Одна из последних тем, исследованных Ибраимом, – наличие концентрационных лагерей на территории Крыма. На поверхность всплыли факты, давно позабытые обществом. Материалы Ибраима Абдуллаева носят оригинальный характер. Он умел ссылаться на авторов, не занимался плагиатом. Журналист «Голоса Крыма» не искал легких путей, всего добивался постоянным честным трудом. История должна служить правде, а правда – истории. Таков был принцип нашего современника Ибраима Абдуллаева. Ну, вот такое выступление подготовил. Не хотелось повторяться. Очень насыщенная биография, положительная личность, имел контакты, хорошие взаимоотношения со многими людьми. Поэтому еще много добрых слов о нем скажут. И вот даже перед тем, как сюда прийти, Сафурия Каджаметова позвонила, извинилась, что не может, там неотложные дела, и говорит, все, что нам нужно было найти в архиве, то, что касалось национального образования, Ибраим никогда не отказывал, всегда помогал, и любой документ касательно этой темы он
представлял нашему обозрению, и мы всегда эти материалы использовали в своей деятельности. К сожалению, ну вот жизнь, она, говорят, жестокая вещь. Получилось так, что в рассвете своих сил, в рассвете своей журналистской, в рассвете своей научной деятельности ушел от нас, и действительно, вот прихожу в архив, получаю дела, в каждом деле карточка специально наклеена, и вот то с этим делом и 30 лет назад работал, он ставит там отметочку. И, к сожалению, практически крымско-татарских фамилий нет, несколько человек, и вот в том числе и наш Ибраим Абдулаев. Кто кого? Да, читали мы в Фейсбуке, в социальных сетях, да, ну, с удовольствием все перечитывали, и комментарии там такие хорошие. Но действительно, по-доброму вспоминается эта личность. Это личность, которую действительно будет вспоминать. Я хочу вам буквально на минуту предоставить вот внимание нашу выставку Ибраим Абдулаев, влюбленный в историю талантливого труженика пера. Вы знаете, когда вы, девочки, готовили эту выставку, и Эльдар вот сейчас перечислил, и можно не уставая перечислять все, что было опубликовано, я думаю, это просто огромные труды, это не том, это многотомник всех тех публикаций в разном направлении, и образование, и культура, даже вот, по-моему, не даст соврать, как там мы вот еще работали в старом читальном зале. Он зашел, ну тогда вот было в таких помещениях мы работали, мы по 2-3 часа вот были, ну такие вот помещения были в аварийном состоянии. И однажды он зашел в дверь, а мы сидим, кроссворд разгадывали. Ну был такой вот момент, я не знаю. И он вот просто бросил все и начал с нами вместе разгадывать этот кроссворд. И мы еще говорим: Ибраим, времени мало того. Он говорит: я просто отдыхаю. Вот вместе с вами я вот, ну, вспоминаешь эти моменты, они были, как-то вот и смеялись вместе. Вот, и я же говорю, это просто можно перечислять, да, ты прав, часами рассказывать все, что он оставил. Не только против, но и как личность. Я с удовольствием хочу предоставить сейчас слово Ирине Евгеньевичу вам. Человек, который действительно многие годы знал, работал. Я совершенно не готовился к выступлению, и понимаю, только атмосфера совершенно иная. Ну что я хочу прежде всего сказать? Меня вот эта вот аура этого зала, я помню, что когда я общался здесь, я, в общем-то, когда сюда пришел, был еще не старым человеком, где-то так, сороковник, и с интересом смотрел на великих стариков, значение которых я уже понимал. Что вот я сижу, Шакир Селим, вот это. И я уже понимал, что как-то я бросил фразу, что мы за столом сидим, меня не считать, говорю, здесь цвет крымско-татарской литературы. Мы не ценим эти мгновения. Это были пророческие слова, потом они уходили из жизни один за другим, и я понимал, что да, мы успели увидеть, общаться, уже можно каждое слово их интересно. Но кто бы мне сказал, что я буду на вечере памяти, то в жизни бы не поверил. Я бы рассмеялся. Это был богатырь. Мы с ним попали в близкую контакт. Какая-то конференция в Евпатории с ночевкой, с коньяком, без женщин. Конференция хорошая, и мы едем с ним назад, и он мне рассказывал о службе в армии. Нет, я спровоцировал. И там был такой забавный эпизод, он показывает на какие-то баки, мы проезжаем, и он говорит: я их варил, мы их делали. Чуть ли не 3 месяца службы он делал вот эти баки, которые возле САК стояли, вот с чего и зацепилось. Мне он так запомнился этим, вот, и он каждый раз, проезжая САК, у него была ассоциация, вы даже не понимаете, о чем идет речь, и своих слов и не поймешь. Именно было связано с его срочной службой. Ну и правильно, как ты сказал, вот если бы меня спросили, кого из крымских татар ты чаще всех видел в архиве,
я бы даже не задумался, правда, до последнего времени. Нет, тут Ибраим, и библиотеки тоже. И вот библиотека, не знаю, у меня не ассоциируется, а вот архив, я вхожу, он сидит, здороваюсь, сую нос, что он там смотрит, читает, это всегда у нас такое непраздное любопытство. Да смотришь, ага, интересно. И садишься рядом, работаешь, иногда друг друга выручали, что-то там бывает чисто такое технологичное. Сейчас, правда, вот как бы есть такая фраза, свято место пусто не бывает. Я даже расстроился, думаю, ну все, теперь и поздороваться нет. Смотрю, голос Крыма присутствует в архиве. Сидит, приходит, даже уже не с пустыми руками, то газету принесет, подарит, все. Но, к сожалению, ну, блин, когда придет молодежь, когда будут сидеть молодые татары средних лет, ведь все же эстафету-то передавать же надо. Ведь то были великие старики, это звание не вечное. На смену великим старикам приходят другие уже стариками становятся. Кто тебя воспринимал когда-то стариком? Тоже были когда-то молодыми журналистами и прочее. Поэтому что-то надо в этом плане делать, конечно. Ну, и вы правильно подсказали мне вот идею, вот эту вот библиография. Это что-то фантом. Как вы догадались при жизни? Кто мог подумать? И вот сделать его библиографию, это что-то такое. Ну, и последнее, что я хочу сказать. Ну, вы знаете, о многих людях говорят, журналист, ну, язва, журналист, ну, пройдоха, журналист. А вот это вот действительно был порядочный человек. Вот, не помню ни одного даже полунамека, что-то ревность какая-то, что-то какое-то соперничество, что-то резануло, чтоб меня, ну, обида какая-то, вот это действительно был... Да большой, сильный, добродушный, порядочный человек. Вот все, что мне хотелось о нем сказать. Спасибо, Владимир. Действительно, так, и по примеру Ибраим, надо, когда мы работали вот, уже по премии, и когда подавали, и даже это не он сам подавал, это было настолько все натяжено, и с трудом все это сделано. Я говорю, Брайан, ну что ценчик мясо? Вот 7 китабов был, это же твой труд, ты же его... Надо автобиографию написать, там, после этого уже было, когда он уже стал лауреатом, там, для чего-то надо было. Он прям вот, даже вот это вот то, что он является лауреатом, он даже это и написал. Я говорю, Брайан, ну ты же киретный, Ялварам киретный. И вот эта биография, Владимир Ильич, он ее сам принес. Нет, потом девочки переехали. То, что вот он так вот добавили, обработали все, он вот, я же говорю, какое-то вот у него было все-таки, ну вот взял и принес, вот, говорит, ну пригодится за чуть-чуть. Нет, чуть-чуть больше было, да, за 2 месяца, что ли. Вот, говорит, Кириколар, Лиля, вот, ну, я быстро-быстро взяла его и побежала к девочкам. И на сегодняшнем, вот, мы видим вот этот труд, это действительно труд. Я хочу сейчас предоставить слово известной личности, личности, которая вносит вклад, вы сейчас вы поймете, почему я об этом говорю, и работает с молодежью. И, Владимир Евгеньевич, это продолжение о том, что вы говорите. Я думаю, что люди такие, как вы, вот, историки, все, мы подведем. И популяризируя творчество, деятельность, и жизнь, и все, что творили, как Ибраим, то есть, вот это вот все, я думаю, все-таки мы доведем и подведем наших молодых историков, исследователей к тому, чтобы они чаще ходили в архивы. Вот сегодня у нас присутствует Эгерай, это Ирифат, это та молодежь, которая действительно работает в этом направлении. Мы видим, мы все следим за этим. Но хотелось бы, конечно, больше. Я хочу с удовольствием предоставить слово Рифик Оджасаске, Бюрнс. Во многое не верится. Бүгінде мына буалда бу салында бире тербота кумреди. Ибраим бүне бірінде он не чизгісі бу пик инсан етіне бүне бір айтылар ачық болмылы, бір алчақ болмылы, бұл мағсыз пик келішмей. Бүне бір
Yüksek gönüllü o insan. Bütün yapkan işleri, bütün yapkan adımları, bu bizim için bir numune insan. Bir vakit özünü göstermegeni, ama onun yapkan işleri bana traktörsü katıra başka işleri 100 yıl. Ahiret dediler 100 yıl. Çoğudular milletini, ama bütün işleri inceleyip dünya gösterdi bu meselenin içinde ne oldu? Бір көріш кенде Ибраиммен қан кедерсін бір рухланайын. Чүнкі бұл инсанлар аздар. Озын бұтынни оз қалпына милетіне беріп де, озын бұрш де талап етмеген кіші. Бір келі бір белді инсан, адын сөйедін айтмен, айтты излишне скромность приводит к забвениям. Но он был излишне скромный человек. Настолько он был скромный человек. И бүтін жапқан адымлары, бүтін жазған мақалелері, бүтін мүшелері Ибраимны бір тылсымлы инсан деп оны мүлкендігін етмеге ол ақында айтмаға, чүнке бірі тұрғаны, бірі күрмісілегені, бірі енді насыл өзінің құрамтасын сергені, бала шағаларын, бүтін енді бүшеде де, чүнке бұл инсан үле олып та өзінің Өзіне бірші де қалдырмады, омырынды біле өзіне қалдырмады. Мен білесем, бұна бұл инсан, бұл ебеді еші жақ инсанлар, әмде бұл инсанлар ақында қатыраларым ебеді ол жақ, әмде Ибраим бұзылге, бұтын емізге бір нұғынеле бір ақы кекен татар ол қалды. Әмде ебеді қалды жақ. Бұтын япқан ішілері, бұтын япқан адымлары, бұтын язған ішілері, Бұл біздің қат тарихымыздың тарихы, бе оны мен білесем келеджегі дұр. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сатылар мен сатылар мен қатса, ері бір. Бұл инсаниетлік ақында мен айлесіне бұны бір берген. Базда бұны бір озы қалай, бұна ері шу, үрфет аға отырған ереді. Сон бір күн бір кімсе қалмады, іште айлы ақында бір шелер айтамыз, көшеміз, дәрінарамен мұнда жалшайдық. Келеді ішін жазған шыны ташлады, бір башлады айтмам. Балар үшін, қызлар үшін айта. О қадар күліштік, сен мені күнарға дейін, күнар дейін, етпіл бұрасып шықты жоқ, болы сия, сүйіт Ибраим. Вот до сих пор у меня вот это вот. И действительно, вот я не знаю, как это сказать. Не хотела говорить сегодня, но я все-таки скажу, потому что, вот не знаю, мне прям говорить, скажи. Неделю тому назад, мы все знаем, что Шиндабнабус свет учирала, нам запретили, не то, что запретили, но рекомендовано не проводить, значит, большие мероприятия. Но мы знали, что здесь маленькое мероприятие не будет, потому что все, извините, сами понимают. И неделю тому назад я просто вижу во сне. Ибраим вот сидит и это. Я говорю, Ибраим, у нас все готово. Как вот оправдываюсь? Я говорю, у нас все готово. Мы даже лук нарезали. Вот как-то я... И вот кедым-дым, гунар, блеснут. Я говорю, может, какое-то письмо написать, что ли, чтобы вот мы провели это мероприятие, вот, чтобы был дан калмас, тем более у нас все готово. Ну, мы вот принимаем решение с гунарханом и провести. И опять же, я в этот же день вижу во сне Ибраима. Опять же вижу вот этот черный костюм, он вот сидит там, вот даже там он видит, он чувствует все, что мы делаем. И вот Кенни были как будто вот с благодарностью, он опять вот не хотела говорить, но сегодня я просто не могу, потому что Геродер, вечер воспоминаний, даже не воспоминаний, знаете, вот Айтанда, я хочу вот сегодня сказать, что это Асос Гериджем, пусть это не будет именно в день его рождения, в день его смерти. Пусть это будет каждый день. Мы вспоминаем Ибраима, вот именно не так. Пусть мы отдельно, где-то, чего-то, мы вспоминаем, возвращаясь к его публикациям, возвращаясь к его книгам, возвращаясь к его фотографиям. Даже когда мы вот готовили его, отправляли в Ильяхану, вся библиотека работала. Мы искали эти фотографии, отдел обслуживания ищет, потому что были какие-то моменты. Я потом даже Эфтадия говорю, Эфтадия Блесна, ну, азерлингенки бы олды,
не кечетек конкурс, конкурс, не конкурс, такой активный читатель нашей библиотеки. И опять Ибраим сидит. И вот он работает, он бы никогда в жизни бы не дал, чтобы мы его сфотографировали. А мы его сфотографировали, и вот там на стенде он долгое время, он, в течение года он у нас висел. И до сих пор он висел. Просто вот я же говорю, тяжело. Сайлаулы ватандаштар. Мені мешілісте сайлаған сон тәсіл бөлігін алвар башладым. Эбір чалышма башлаған сон бір шеден башлайсын, анализ етмей бақасын. И аспирантлардан екі адам еді бізім халықтан. Ну, енді ватанға қайтқан. Бұл Харфуджа Асамовлар еді қайды сояғлары. Сон мен Мұстафаға кірдім, деді Мұстафаға. Бізім яшларын чөкче аспирант, айды сон диссертация яқы меселесіне чалышмақ. Яқшы деді. И чөкқа бармай Мұстафа Джемелев Нансен премиясын қабыл еткен сон. Оны 5 проекті бар еді. Бір проектін о студентлерге язды. Не япмақ керек еді. Илли деді топла бір 200-ден зияде студентлер, ама 50 данесі алачақ премия бұл насын несінден. И он алмақ чын, әбет сувальлерді азырламақ керек еді. Сувальлерді чоқ дүгіл, бір 50 суваль. О мәлде енді ватанға қайтқан едік, әбет біз таполе тарихымызын да білмейік. Яшларымыз бұл милли әрекетсен да таполе оғадар білгілері ең еді. Әбет сувальлер қолай еді. Меселі, Қырымын бірінші пайтақты Вианда Уджива Ахмечет, Бахчисарай ве Салхат. Церан оқыған сойы бет Салхат деген ерде несін қоя. Оле сувальлер е милли әрекетке чок сувальлер бағышланған еді. Сон кет-кетсе мен институтларда еру башладым, 4-5 курсларда оқығанларын, епсін бақам, яқшы оқыған сойларын, диссертация, ОБО, аспирантура деп оларға аннаттам. Меселі, мұна Муратова, ошын ем кандидат наук, ем доцент, о башта кегенде, ой, вы знаете, я вот выступаю на конференциях, мне говорит преподаватель, я даже не знаю, что. Мен оға сатлар не на нарханде. Неден башламақ керек, насыл, кандидатлықын, вейляхри-ляхри. Ну, бірталайлары ұнтай бет, енді яқлаған сон, доцент оған сон. Бақайым доцент газетке яза, пек ярдым еткен екен оға Габрилян. Ибраим, мен оға пек чок келдім. Өзімеді чағырдым меджеске, Ибраим, диссертация үстінде чалыш, сен тарихчысын, мұтлақ бізге керек. Соны деді бейелджа, мен сейм хан деверін. Мен дедім, білесің, сен башта біле, ади бір қолайча теманы ал, кандидат ол, а ондан сон дедім, бұл хан деверін, яқшы етіп язарсын, монографияларын шығар, бекім оны сон доктор скелеметіп язарсын. Йоқ, мен істемейм. Мен хан деверін бек істейм, ачық үстіне чалшып язмаға деді. Сон біз Орсу Дмитрий Павловичен қомшы едір, бардым Дмитрий Павловичке. Мен дейін Дмитрий Павлович, вот яқшы тарихчы, а Дмитрий Павлович оны мен дейін де яқшы таны, чүнке Голос Крымдан Дмитрий Павлович шықмай еді, анда махалелері да чоқ еді, советлеріне кереді. Ибраим Абдулаевке сіз ярдым етерсім диссертация, а не, вот, ну, хан девыры. Мен де ярдым етерім, ама яқылап оламаз, чүнке илле оны ребері, бір неде олмақ керек. Алсын деді новый, новейший история, бір теманы. Асон оға кетер. Шумын Ибраим, ну, мына Эльдар айтты, пет чоқ біле мұйым, яқшы тарих, архив материалларын ебет газетлерге язды. Біз оны оқыдық, Тарақташ трагедиясын кітабында ебет өмізде бар оқыдық.
Ve ikinci, вот маға Ибраим пик ярдымчы олды. Біз көчіп келген сон, ебет 6 ел ятаққа неде яшаған сон, Маршал Жуковды 14 қатлы евде мескен мен алдым. Епсі бізім қалқ, 84 құранта. Шыненді бақайым, 5-ші этажда Аляға Черкезали язычы чо көршеміз. Мен кемесем, елі келіп, бей екен, сабрияпте бекізді. Сон бір күн Аляға айта, бейе білесім, мұндайки халқ енді ағылажақ тезден, яне бар. Сен де кетесін, амында дей Марк Шейдерлер, Юрелер, епсін дей енді өлчеп чықтар, яна бачықлар. Біздің пенжереміздің түбіне келсе құрадық екелі. Церковь Степана Суложского. Шаштым. Сон аман чағырдым халқын стоплашуға. Олар башладар айтма, бұқыны көрдік, оқыны көрдік, білмен бір шей. Сон мен өзім әлі о адамларын тапып, көріп, өзлерім Марк Шейдеранау таяқларымен сұрадым. Не, да, здесь будет церковь. Енді 246 бин гривна айрылған бұны геодезиясына, несіне бізім бір қаберіміз ек, пенжереміздің түбінде олажық келсе, шашлажық шей. Мұсульманларын бүтін 84 құранта дөрдер адам олса бір көй десен, балабан көй десен олажық. Мен бүтін газетлерге яздым. Авдеті қалмады, яны дүниясы қырымы ел ақыры. Екі бен үштенесі әжілікке барғанда, анда кім менден сұраған ұса, әпсіне интервью бердім шу Сурожского кілсесі аққында. Чоқ вақыт кечмеді, көргенсіңіздер, біле газет чықайды, русское слово. Бақай, манда бұ кілсен қойғанлар балабан ресіміні, и анда язғанлар мұрти, лазырне, бір неге кегенлік әкелі, о кілсе үйле құрлатақ екен. Айды кеттім мұфтиге сон, о деді, бейге ене анасын боға деді, мен деді, мен енмайым. Ама сіз языңыз опровержение. Шын енді, бұл қиыншылықлардан насыл чықайым екен деп, келдім Ибраимге. Ибраим дедім, сен Сауменге барып, Полиборский дед бір интервью алса, я не бар. Дедім, сұрашу, дейін, не ақында, насыл кетсе, о жаларда енді, оқып башлаған еді Криппода. Бұл ислам дин аққында дерсілер беріліп башлады. Сон, мен дедім, Илья Сура, Маршал Жуковым, 17-ші евін янына біле-біле келсе Степана Сурожского құрлажақым, епсам ек, чүнке мен Гарисполкомдан язып алдым кия, танда язна. Да, будем строить. Бардым Хаваджы Ремзи Фемеичке, Ремзи Фемеич көрсетті кия, бар мына қарары, мына планы бейлі ақыры. Ибраим, Алла рамет елесін, барды. Малиборский ден сора бірер-бірер-бірер суалеріне жила берген сон. Сон Маршал Жуковында сорады. Сон өзеді деген, анда голыс Крыма бастуына. Пек чохмал, не, махалелер оқыдым, аризаларда түшті. Сон тоқтаған. Ну, Ибраим деген, айтыңыз конкрет сұфатта, құрлажақым ёпсан ёп. Соны деген, құрлажақ, ама на Николаевской трассе. Енді білмейміз. А Гарисполкомдан кият келді, будем строить, но без колокола. А біз онда істемейік. Бахаев неесе, башлады құрылма бұл кілсе, 10-ші мектепінде анына, Абу Николаевская трасса, жөнізге кеткен. Кеткен ел, сон Ибраим пик яқшы интервью язды Голыс Крымға. Уерде чалышқан Айдер Булатов, ончын строгий выговор алды, чоққа бармай даже іштен чықты, чықардар, мен айтқан едім. Сон, ай, құлақас ма бейе, дан яқшы мешінші кандидатлықын мұна-мұна яқладжам деп айтқан еді Айдер аға, Айдер болады. Ана өле етіп, о өле бір адам, егер оға келіп айтсам, бір кереден о түшінеді, насыл етіп, мен ярдымжы олай мекен.
Ана оны мен сізге айтпас дедім. Жоқ, сау болыңыз. Айшаттан сізге сөз бөліңіз. Айшаханын бұл күнлері жоқ қызын көбірлеріңізге келе іштірақ еті саулығына ала саулығыңызын берсін Айшаттан. Дүрмейді. Құбет бүгін қатырадыны Алла рахмет елесін. Бұл осын айтқанда мен менен газетада көрдім, келдім. Элдарға дедім, Элдар бүргенмісім, доғырым дедім. Мен шок олған едім. Дада жаныда дедім, қысшығы ең олды. Енді Айшапте доғыры дедім. Я насыл олды да дедім, я ой ечі қаста дүрледі. Біз Самарқандта яшадық. И Самарқандта келді, біз оны көрішедік, Идрис ағаларғанда. Адам неткенде, іштен янғанда, боғасына келіп, өшетін келді. Соң сіздіңіз, мен шаға шық кеттім, ондан соң мұнда қырымға қайт кегенде, Идрисмен көрішкен едік, Пакизен елінде. Ибраим уақытта енді тарих факультетін бітірген и журналистикада Чаушайды, журналистикада сон Ибраим деді, мен ежнебе олған үшін дедім паспортым, мені ебермейдер архивге. Имканы олса дедім, бүтін архивде біздің милли меселе олсын, революциядан башлап, дедім, документлер ала білсен, бек яқшы олғайды. Ебет, сон, әр вақыт оқи едім, Голыс Крымда, тұн архивден шыққан материалларыны и қуана едім. Не үшін десеңіз, біздің халқының ішінде тарихқа, архивге барып отырмаға, үшіан топрағының ішінде материалдар алмақ, чоқ қышы, разы олмай. Оның үшін кипуда екіші ұғачы лекция оқығанда балыларға дейдім, балылар барыңыз архивге, архивден документлер алын. Дипломларыңызны өзіңіздің әр вақыт научна болсын. Архивде сіз ала білірсіз документлер, документлерің ішінде ақиқат да бардыр, ялан да бардыр. Оның үшін оны анализ жапмақ та керек. Ибраимге Балабан хаяты бек ұзын олмаса да, аман, япқан үші бек бүйік олды ұзын халқымыз үшін, бек халқымызға көстерді ке архивден нелер-нелер шығармақ мүлкім. Біз бүтін заман бізлер ақында башқа мүлетлер яздылар, ле язалар. Не істесе, оны язалар. Аман, өзіміздің кілері, шыншынсы Чауша, мен Елдарға әр вақыт айтам, Елдар, чоқчай ондан шығарсаңыз деймен. Мен бүтін о документлерін, газеталарын топлайым. Иншалла, халқымыз оның ішінде Рашқар Ибраимнер, да, топланырлар и келеджік мұна курсиетір Рефик Чауша университетті мемлелесем Рефик сен чоқча балларына архивленлеріне Чауша. Насыл Ибраим кечегінде отырып архивлен документлер шарайды қалқымызға бейк пайда. Ялан олса да, ішін олса да, бізге керек қош елер. Яланы да ашып бермек керек, и ақиқатын да ашып бермек керек. Оның үшін Алла рахмет елесін, жатқан ері жәннет олсын. Иншалла бұл адам бір гүнәсіздір, жәннеттедір. Сау. Шындырын сөзіне. Ибраим дегенде, әбетте кітапхане, күчік кітапхане, күчік оқу залыңыз олса да, чөк адам чалышып,
кетті бұл нелерге, кеткенлерді мұна Рифатаға Куртиев, чок адам, ой, язучыларға кесен, мұна қақалсын, ой, фотолар айталар да, фото это архив памяти. Настолько мұна сайфилеп, сайфилеп ақасын, чок адам әлгі ёпы, бетті ачынықлар. Ама біз білесіз, ғорылланамыз. Одамлар бізде чалышты, одамларға бір заманларда қалиды берген едік, чайды берген едік. Мұна біздер китапханеже оларак, адди китапханеже оларак, чок адамларымыз де бұлы бір көңліні шықалышайдык, көшейдык, айтышайдык. Біз китапханеже оларак әбеттер бұлғанамыз. Ибраим дегенде чок достлары бар еді. Чок бұлы бір қалемдешілері бар еді. Олардан бірі әбетті Нариман Абдулладыр. Нариман ұжа, бұйырыңыз сізге сөз. Құрметті Ибраим достары, ахрабасы, өтер бір назырлағанлар. Шынды кешкені бір елдір. Білмем сәңкім, 5-10 ел кешкен кебе. Бұрысы вефат етсе, елдар кече, пекті оны саймайсын. Шынды біраз пек ұзын көрінді бұл. Не үшін? Чүнгі ер күн қатырлайсын. Ер күн қатырлаған үшін, бұл бір ел, о, да ұзын бір мүддет кебе көріне. Ибраимна, хатырламамақ мүмкін де бі? Мүмкін де бі? О, бізде, менің аятымда, бөлі шақсы аяшында, бір хач адам бар, бар әділер, бөлі дешлай кеткен әділер, яда, о, қадар да есілі дегіл әділер, бөлі кетечек заманлары дегілі. Кемал ұжа, Кемал ұчамыз Үсейінов, Хоңратлы, еч апансыздан, апансыздан бөле бір хач күн ішінде ек олды адам. О қадар мүләйім, о қадар юксек көңілі Рефик ұчамыз айтқан кебе. Оның артында Юнус аға, еч бөле мұ, кетечек адам еді, ек. Сон бір адамна енді шу, қырым татарлардан олмаса да, ама біздің пек бұйық достымыз бар еді. О да, апатсыздан бір боран нәтижесінде Дружинин Сергей Александрович. Ханлық дәуірі әдебиетімізден Чобанзаденің яратыжылығынан ұғырашқан тәржімелер япқан. Қиметлі, о да пек алшақ көңілі, керчек, зиялы бір адам. Сон Энвер ұжа, өзен башла. Ибраим бұл сұрада. Ибраим бұл сұрада. Пек чоқ ақылыма келе, онен бағылы, қатырлабылар. Пек чоқ, чүнкі 90-ші сенелерде бұл күтіпханеде бекімде әр күн көрішкендіріміз. Мен да университетке ішке алынмаздан әвел. О вақыт, үшін ұтмам, Халил Иналыч келе. Халил аға 100 яшында адам, ама келген еді, мұнда да мұсафыр олған еді, китапханенің мұсафыр олған еді. О вақытта бұл сонен көрішкен еді, Кибраим, мен Халил аға сау олсын, китапханенің мұдырлі қадимлері чағыртылар. Берабер бұл қаршыдаки скверді отырды Халил ағанен, қадияскер дефтерлерінен мерақланды, әбетті өбілі еді, бір келеден аңылады қиметіна. Ве теклиф етеге, келін, архивлер ачылыр сізілер үшін, китапханелер ачылыр сізілер үшін. Но әнді не Ибраим, не мен файдаланып оламадық. Ама бұл Халил ағанен бағылы шу бәрабер олғанымыз. Сон пек чоқ көй көрішілерге барайды. Пек чоқ көй. Қоуш олсын, анда ялы бой олсын, Бақчысы райының башқа. Көлер олсын, чөл тарақта олсын, білмем, Құрман районы олсын.
адам бір күн кетеміз қоғышқа. Аман-аман бұтын елінің ғалиба меркес елінен жайып кеткендіріміз дағы ішінде. Іч йорылмақ йоқ, іч шикаят етмек йоқ. Оның табиатында бөйеді. Іч бөле шелер йоқ. Керек мүшеле түрлі кетті. Бір түрлі базарлық, бір түрлі анда білмем, анда теразиде чекмек. А бұл менің біраз кейфім бозылыр вақтым. Йоқ, керек мүм кеті. Керек мүм япа. Керек мүм бере. Мұна бұл пек мұйым. Бір вақыт анда йоқ, яда бүшелер. Сақламақ, гізілемек, йоқ еді. Бұтын әр вақыт ачық еді. Мен үшін ол вақыт, мен там тарихчы дегелім. Ойынды тарихчы. Мен де біраз шу умуми тарихнен мирахланам, хырым тарихнен мирахланам. Мен үшін пек мұйым еді. Бұле о кеби бір инсанның янымызда олғаны. Чөнке ем яшы бақымындан, зенаты бақымындан бізден да хач баш жіксеклері. Ве бұтын проблемалы меселелерге, бұтын сөйлерімізге джевап ең гүзел шепілді бере білер еді. Енді оның шу чалғышмалары ақында мен түнен алайым дедім, бақайым Ибраимның өзіме бұле қатыра ақшамы яптым. Бұтын бұлар менде кесілген джихач кере қуланылған шелердір бұлар. Шымды дайыт и кабылиц деді Ильдарбей, іште бүтіну мұндалар. Бұл қырымның хадими дебіра. Сарматы, скифы, саки, масагеты, протогунны, гунлар да мұнда әрке. Сон, енді вышла ислами дебір, алтын орду дебір, мұхтешем бір оның мұхалесі, ислам бір крымские татары. Оны хач кере копияладық ве талебелерге бердік. Бізім ішіміз бұларыны еткізмек талебелерге, бұларыны ұқыттырмақ. Оның үшін бұлар епсі файл, бе бұтын талебелер бізге хач ел оларына оқылар. Тарих кафедрасында да қолланыла бұл мақалер, ве бізім әдебиат кафедрасы біле олса, ама мен, мисал, орта сырларын аңлатам, қырымханлығын аңлатам, предфигираев, мен енді пик халын олды, шу хач, бір 15-20 парча, сонра қысқа етіп, оны қасиеттер бастырған еді. Предфигираев, бұл алтын орда дебірі, шу қырым ұлысбейлері ақында, бүгінге же да бөле чалышма яқылмады, бүгінге же бөле шей ел. Мен неге язықсына, бұл Ильдарбеге де айтқан едім, әбеті бұлар өз вақытта бірер брошура шығарылса еді, бұзым елімізде шымды бұтын бекім бұл рафлар толу олачақ еді. Чүнкі бұтын бұл мақалелер, олар әпсі бір брошуралық ада. Бұлар ең азындан бір 90-100-150 сайфелік материаллар. Иншалла вақты келер бұл шелер япылы. Веталебелерге де қолай ұлы, қолланмақ. Чүнкі газеттен пайдаланмақ бек ағы. Я да алайық, время собирать камни. Екі аджайып парча, яғни дүния архивлерінде Қырым ханлығы дебірі. Қырым ханлығының, демек, Дания олсын, Швеция олсын, Австрия олсын, башқа Польша олсын, бұл дәулетлерінен біздің мұнасебетлеріміз ве қайсы бір ерде, қайсы бір пайтақта шо, не кебе весіхалар сақылып, бұл ақта балабан бөле бір сонуны текрарлаған еді, башындан бұл еді. Мен оны чоқ копияла еді, талебелеге әр вақыт бере еді бұл мақалелерінің. Сон мисал алайық, айны шу тәңірі крест ве қолу мест. Әбеті, бұл мевзуну, бізге о қадар бөле гүзел аңлатқан, тафсилятлы аңлатқан, башқа мен білмейм адам, сау олсын, Ибраим, бұл бұйу бошлықыну ве пек актуал мевзуну о қадар гүзел ачықылады, о қадар гүзел аңлатты, біз керчіктен де қырымлы олғанымыз, яғни бұтын қырым тарихы бізде болынғаны. Башқасын қыдырма, бізін айры япма, бізін кенарға итеме, христиан олсын, скиф олсын, не олса олсын, әрше бүгінгі қырым татарда қыдыр. Бұл Исмаил бейнің, Ибраимның бұл сада сон дереже мұйым. Сон, мен үшін пик мұйым бір оның чалышмасы тест на достоинство. Тест 230 ел оле қолай көрілмеді мұнда. Оле қолай теслім олуынмады бұл мілде.
Ибраимден ғайрып бекті мен білмейм, да, ұқымадым, ұқадар тәфсилатыла. Алып та о вақыт, ата Русия мен баларын алып, күн мек күн, оларның сабатларын анда пайтақта яза да, бұ халқ джинкі, халқ самашы олғаны көстерген еді. Сон, бұның есасында адне национально освобождение движение, где национальное движение. Мәтлері фатағанен бәрәбер бұл мақалерін язған әділер. Яғни 1770 сенелерді олар бұны тіклиф еткен әділер. Бұны да хач кере копиялап тәлебелерге берейді. Сон алай 20-ші асыр. Бұл 5-ші сенеден сон, инхлябтан сон, рус инхлябындан сон, мұнда қырым татарларға незбетен япылған репрессиялар ақында ажайып бір материал. Сон, айны шу сенелерден мектебі руждея, мұна бұл бинада, бұл мектеп руждеясы 1905 сенесі ашылған еді, 10 сенесі қапаталған еді, ве Ибраим бұл меселеге ялыңыз бұл руждея дегілді, бұтын хрым руждеялері ақында шелер берген еді. Сон, бұл меншін бір бұйып бір кешіп олған еді. 20-ші сенесі Қызыл Орду Кремында, ве нелер-нелер юз бере, неже концлагерлер, керченский концлагер, херсонецкий концлагер, бейляхли, букиби, аджайып материаллар. Сон кенеде, екінші дүния дженкі енді, екінші дүния дженкі пакт Молотова Риббентропа, бо ақта. Ебет, Ибраим, ақылымызға кегенде, мұтлаха бұ азизлер жемейті ве Идрис ағанен раметленен япқан оның чалышмалары олды. Ве Бақчысарайдаки джемаатнен, Ахмеджиттеки джемаатнен. Хрым джамилері ақында, мен білесем, кімседе о қадар архив материалары йоқ, Ибраим оларыны 20 ел топлаған еді. Азизлер жемейтінің чалышмалары ақында бөле бір интервьюлары азырлайды, бастырайды. Сон, айры шерлер, айры коллер ақында, оларын епсіні білмейм, ол тонналарын материалы. Гөзлев состарица не спешит, восстановим в кефе соборны. Аз да язма деді, аз да язма деді, мұна бір сайпе, весен оқуйсын, оны башындан соңын аджы. Мұна бұ аджайып бір ұзыл, бұ бір газета. Доғыру ма? Бұ тік бізде ғалиба бұлі газетлерде бір кандидат диссертациясына бастырмақ мүмкін. Ама бұ соқуя дек оны епсіні. Үйіпсін бір сөз қатшырмай, да беклейсің, сабырсызланым. Яғни да, памятники шу азиздеки мәселе шыққан еді. Соны шу Успенский монастыр, Қырқер, бұл тарафтаки шелеп кенеді, балабан материаллар. Мен не барайдым, адам пекті зиялы олса да, пекті ачақ гомілі олса да, ама оле бір лафетейді, білейді кескін лафетмеге, кескін лафетілечек инсанларынен. Айны мисаль шу Успенский монастыр дегенлері, оның керчек тарихыны бізге кенеді, Ибраим ясны басты аңлатқан еді. Яда, нам чужого не надо, нам сау вернут, аджайып материаллар. Бізде білеміз, бір балабан комиссия чалышқан еді, ама Ибраим да бұл сада өз шейіні, яғни нелер-нелер алынмады. Хач бинга топрахлар, нехадар бахчалар вейляхи. Сон, Ибраимнен ең бұлі бірабер кечеген вақытларымыз бұ екі экспедиция олды. Бірісі 8 сенесі, екіншісі 12 сенесі. Бақын, бұ экспедиция, шынды екінші экспедиция вақытында Хырымының белі бір ер қалмады, бір көй, бір объекті қалмады, анда барылмасын. Хакан Хырымылы, білесіңіз, оның реверлігі алтында япылған еді бұл экспедиция. Яғни Орхапу олсын, Керч, анда Ені қале олсын, Суда қалесі олсын, бір қале, Маңғуб қалесі олсын, Хырқыер, Чфут қале олсын, бүтін, әр бір аз бұчық белі оған көйге барғанжы, бүтін ярым ел ішінде бұс оны бағып шықтық, ве бұл егінде екінші экспедициясы олған еді, шынды китабы шықажақ, иншала, бин сайфелік планларынен, фотоларынен, архив материалларынен, архив материаллары чоқсы мұна Ибраим материаллары еді. А бұл экспедиция ондан 4 ел әвел япылған еді, бізі музейіміздің, демек, емегінен, тешебусінен, бұнда да бүтін шейлеріні язған кем Ибраим. Ибраим еді, оның әсабатларына. Аджайып шейлер. Өзі де йоқтыр бұр фотода, аңа саңа. Йоқтыр бұр фотода. Мұнда да йоқ.
Чунки узу айны заманда шу фотону япхан инсан да еда. Я да более ниже кулерде, ниже кибешелер, башташлар чхам, мезаруфлар эске чхам, эске влер чхам, эр ерде Ибраимин имзасына куремыз. Я да, взметнутся ли кипарисы над тухлуком? Взметнулись. О, вахат барганда, да, бербат еда. Мана, шухал, бр, ен оба. Шымды артық яполды тухлук джамисы, кенеде, ачых ибадетке. Вейлях, яне, спекуляции на тему русских рабов в Крыму будут деятенды. Мана о керчек тарихче, о гадар яни эм зиялы бір адам, олер язай, оле язайды, оле хандырайды, башкасы язар, дерлер о провокатор, ич кулах асмаз. Ибраимын языларына эркес кулах асайды. О энды провокатор дегеледі. О гадар инже, о гадар, демек, хандырыжы бутун илім эсасында япар еді. Я да айры-айры боле махалер олсун, Абдурешит Медиев олсун, о бұсын бу ор хапусу осун, девы крымские сады ве вида ниче були махалер эпсин сахлаймыз о узун яшамах смет олмада ама ули язды ки башкасы профессор олур бин анда унван алыр бу кадар язамаз сон да ули алимлер бар ки шымды сон бараз вақыт кечкен сон түшінесін адам не язған екен, бұны қатырладым. Мында есе 100 қадар материал қатырламақ мүмкін. Епсі актуалігіні іч жоймады. Пек чоқ мевзулар, мұна Рефик Оджа оны там олғанны айты, пек чоқ мевзуларда біле чалышмалар біле бізде башланмағаны. Ве бұтын бұлар не көстере, Ибраим кебе башқа адам олмаз бізде. О боле заманда яшады ве артык боле заман иншалла текрарламас. Яни бу кадар эрудициялы, бу кадар чешит саларны, чешит деверлерны кадими деп. Шимди эркес огараша өз мевзу чыкнын, добром? Алды өз мевзу чыкнын диссертацияны, экинчисини ве рат-рат өз мевзуна. Бу исе, мына бахыңыз не кадар балек, бу не кадар эрудиция. Ве эбетте мутлаха шейни айтмалыбыз, истидатлы, халема пек күчлүү эди. О охтура эди. Чунки илим о жансыхыжы бираз шейдир. Догру манда чештирүү тарих, ле чештуатлар, о оларны өле бир жанландыра эди. Эпимиз ону эр вакыт демек шейни беклейди. Соңунда да мен бу демек адам севди өз зенатынын тарихынын о кеби хырмынын билген мен белесем жок. О хат о кеби хырмны көрген мен белесем жок, чунки билген адам башка түрлү көре. О онун архиви эр бир койнун статистикасы. Бу асырда ки не кадар жашады, кимлер эдилер бейлак, дооруму? Боле адам башка түрлү көре. О рак чалышканы үчүн мына бу эркеске кысмет болмайт. Элдер бейт айтқаны кеби бірісі ұжалық япа, бірісі даш, элер үшінгісі кәңтіларға дала вейл ақты. Мұна бұ имкәнні яратқаны үшін, ве епімізге бұның зерқыны демек алмаға бізге қысмет еткені үшін, мен Элдер бейге ве бұтын «Голыс Крыма» газетасының хадимлеріне де сағы оңыз дерді. Сіз бұ имкәнні яраттыңыз, сіз оны яшаттыңыз, рат чалыштырдыңыз. Рухуша досын, Рефкоча айтты забвенеде, Ибраим бір вақыт ұнытылмаз, тарихчилерін пирі боларақ бізім тарихмызды қалып. Сау болу. Сау болу. Бу экспедиция акында көп китапханаларды бүлдү, музейлер биздин Крым татар музейинен де бирликте чоп иштер жапылды. Мен шиги сөзү София ханымга бермек истейм. Ну, бир шин айтмак истейм, шинди бул бир фикир болгону менде. Билмейм, мына бул тер бир сонунда бекин бир нетижелер айтканда ште, то, что говорится за пленным, потом же, мына бул тер бир бейдем, шинди, күчөсүз гейм, мутлак шинди айтажам.
Беком, чунки сизин колтутуңыздан, сизин тешкилятыңыздан колтутуңыздан, чок шынды мектеплеримізге, башка біздің нелерімізге, біздің белі инсанларымыздың, белі языжыларымыздың ады берек-берек ядыр. Мені шынды болей фікір доғды, мені Нариман Оджа да еді. Келіңіз, шыны бақайық та, беком, забвение, он даже без присвоения какого-то, я не говорю, мектеп олсын, китапхане олсын, бір көйде. Озын доғанды көл, анасы бабасы олған көлерді ешті бекім бір. Чүмек керек, бірлікте бір кеат языпты, какой-то обращение, итогам сегодняшнего нашего мира. Обращение, чтобы было присвоено. Название носило школа, музей, исследовательский центр. Имя Ибраима Абдуллаева. Кол тұтсаңыз, мана бұл тедбірін нетигесі ой олмақ керек, бірлесе. Софья Ханум, сізге сөз, мен берілсем, бүгін мұна теген адамлар, енді айтты, готовы здесь и подготавливаться особо не надо. Мы все знаем, знали и будем знать. Бірді не не бар, неме, чубан задеге де көрсетмек керекміз. Чубан задеге? Да. Но он должен быть членом писателей. Да. Лауреатом он должен стать. Он лауреат не стал. Да? Он лауреат. Да. Конечно. Он лауреат имени Бекира Чубанзаде. Оза Айфа. А он лауреат. Оны мерақтандырған, оны бір үрегіне тиген бір шелер козы бұне түрсе, бұ адам сәрсен деңіше еді, козы бұнде деңіше еді. Оле бір ашылайды, оле бір қуанайды, бала кебі қуанайды. Бұл, бір чешме олсын, яда бір яңын бір шелер тапсақ, оның да тарихыны бір шелер оқып та олсақ та, Ибраим едіңіз шашып қалайды. Бұл сәкен, яғаш, сәділерінен елді кеткен адам асылы да бұл бір деңіше еді. Оны баққанда әбекте бізде қуанайды. Үрегіміз толып ташайды, чүнке керчектен де әпіміз иланайды, керекті еш япамыз, берабелікті япамыз. Бір-бірімізге бұл пек күш береді, ұмыт береді. Бұл чешмені, меселі, бір фото бар, да Нариман Оджамыз жазысын оқи, ағамызды янында тұра, бұл чешме ғалібі күчі кламбат көрі дейді. Бұй кламбат, настыр чешмесі. Бұй кламбат чешмесі. Бұй оның құрғанын ады язылған еді, Айше ханым еді, бір шебі қадым ісімі еді. София көресін, бұнда қадын япты. Сіздерді машаланыз бар, бізім қырымтада қадымлар, о қадар чешмелер, жәмелер құрдырдыңыз, машаласыз бетіңізге. Әбет мұқлаққа экспедициям бітірген соң, бізге құрдырар ау деп көре шақылашқан едік Ибраим ағамызне. Әбет, ала рахметінде олсын, мені кестейін. Газетанда о ашып баққанда, Эльдар жаны алмасын, ама бірінші оның мақаресін бақайды. Қыдырайды, чүнке оңдан башлайды оқып, мамалайды, осы кеба. Ала рахмет елесін жаны. Эбетті, мұлаққа оның бір жиынтығын шығарып келетіміз. Бера бөліпті оның мен білесем бір жиынтығы бұл, оның томлық олып. Чүнке мұна бақыңыз, шынды озын шықшында Нариман Оджа бір парчасыны көрсетті. Ама оның шынды чалышып та, мен білесем ода. И бршинге айтмақ істейді ке, Беком Ильине ханым біледі, оны да дүния юзы көрілмеген, көрмеген Бекомдан архивлерінде Беком бршилер барды. Оны үстінде де жалышықты, білдіресен бірлікте жолғайтымыз, китапхане, музей, голыс Крыма, ожаларымыз, тарихчыларымыз, эпіміз бір неге келсек, мен білесен бұл ешеге біздің меценатларымыз қолтыта. Білмей, мен олай фікірмін, сәң болыңыз, Сағолыңыз. Шынды сөзіні шықаттеге бермектен алдың мен шынды бір ашық бөлі бөлетейік. Үстемаға бақтыңыз, маға бөлі көрсеттіңіз. Интернеттен біліп келдім. Үстемаға, білесіз?
сон он Яшин сон на И не сосед интернет, я да. Да. Сон на кетере. Сон сізге берем, сон айрыча анда мен сізге айтырмын сізге. Я. Бүгіңіз мен сізге берем, сон шырқатты сізге. Асыл инанылacak şey değil ama işte buna bu son vakitte 5 tane 50 yaşına adamlarımız gitti. Onların içinde en gerekli milletle İbrahim işte. Hepsi gerekli. Hepsi faydalı. Güzel güzel insanlar. Adlarını ayıp oturmayın. Tat İbrahim Mahmutov başladı son. İbrahim Abdullayev son. İsa Cemilov. İbazir en son. Bilmiyorum bu nasıl bir facia. Bunun bir себебі барым, жоқым, мен инанмаймын бұған бұле. Мен қайдан башлама білмеймін, өле бір алдам. Бұғыланына қатырласақ, бір ұтанжақ, бір қыз бала кебі бір табиаты бар. О қадар бір милайым, о қадар бір, не дейім сізге, ұтанжақ адам еді, құрмет етмеге пек севе еді, адамға қимет, адам қиметін біле еді. Мен оған бір риза еттім, Мұртаза Ожаның тапмағы. Мен дедім, архивінен оғашмайым, Ибраим, бақ, Мұртаза Ожамызың архивіні. Баяғы мақалелерін тапты о, ама архиві қапалы деді. Мұртаза Ожаның архиві да ашылмаған. Ана өлешелер де бар. Ол бұйы бір зат, оны Ибраим пек тұрышты ашма олмады. Иншалла елерінде бекім ашқанлар олыр. Ама Ибраимны қатырласақ, мына илайлер, чөнке бөле вақытта илайлерге демек мұражат етмек мүмкін. Бұ дүния фанидір, фани. Бір күн бұндан кетерсің. Олимпик ажы олса да, оңа үрмет етерсің. Ғафил олма бұ дүнияда, мұсафыр олдығын біл. Алла берген әр бір күнге севін құлан ол кәміл. Бір күн гидерісен бақи, дүрбе ташын ақ олсын. Зияретке келген құлнар, чин көңілік бақ олсын. Иншалла Ибраимын дүрбе ташына келген инсанлар епсі, чин көңілік бақ келеді. Чүнке өлі бір бақ инсан еді. Ялған рахметінде олсын. Өлімге чәрі ек. Өлі бір кімсе білмей не вақыт өлейдегімін, оның үшінде қуанып яшаймыз. О философия, дүнияның философиясы о білмейміз не вақыт өлейдегімізді. Білген олсақ делер күтер едіп. Я, өлі инстанлар бар, шақсен мен өлімнен қорқмайым, асла. Білмейім, еркес башқа-башқадыр. Ама ақиқи дүнияны алған адам, яғни мұсылман, иманын ташыған адам өлімді күнде бір кере ақылына кетірмек керек. Өле бір хадис бар. Шықып бақтым селби далым кесерле мегер Мухаммеде қабир қазарлар мегер Мухаммеде қабир қазарлар. Қабір ішінде нұр дұғасын язарлар. Өлім нечін саңа чаре бұлынмас. Дүния нечін саңа асла тойылмас. Бұ дүния яландыр бұнда қалынмас. Бұ дүнияда асла мұрат алынмас. Бұ дүнияда асла мұрат алынмас. Ölüm ne için sana çare bulunmaz. Bu dünyanın lezzetine doyulmaz. Bu dünyanın lezzetine doyulmaz.
не қалай яшаса, тоймайсын, 100 жасына келген адамдан да, сорасаң тойдың деп тоймай. Ама Алланың рахметінде болсын, ама аз өмір ішінде о қадар іші yaptı. Пек язық ке, егер бір 100 жасына жеңесе, нелер нелер yapacaktı. Еще адам 10 жыл да ешті. Алланың рахметінде болсын. Сау болыңыз, сау болыңыз. Дайын. Құрметті шапақ, сізге сөз, бұйырыңыз. Сәлем айтым, қоштыққа келгенсіз. Бірінші бір сіздерге библиотека қадымдеріне мен шүкірден, терінден әрбір іштерін тоқтап, бізлерге қоштеткеніміз үшін. Біздің бір-бірімізге тоқтап, көзімізге бақтырқанымыз үшін, аңдырғанымыз үшін біздің үрден кешіктеріміз бар. Екіншіде өзімі бір біздің адамларымыз инициативник дәшті. Біздің бір Өзбекстанда оғанда өлі бір инициативамыз бар еді. Бұлі белі көрімі адамларымыздың, сөйген адамларымызға халқ адында бастағы. Мына менің сәлбіғала олара қайдайым біздің бір Большевик Абдраман ағамыз бар еді. Бүкші өзбек Салахов, бекер ағаумерінің беріпет. Біз оны башташын халқ адында қалай қойған едік. Башташында сөзлерді язған еді біздің Джепкер Акимаға. Қай кеде достар, қатейін, жұмылды көзім. Айта алмадым қалқыма көз айдын сөзім. Біз 18 майысында оны башташын яңына тоқташы едік. Ішінде ке алда, бүгінде менде тектім. Мүмкін олса халқ атындан, бірінші олара қашынды өзі қойын софраға парайы, пенсиямдан айырып, менің жесіне Ибраимге де әуелі бір башташ қоймақ керек өз. Қабыл етсеңіз, қабыл етсеңіз, еліңіз қабыл етсеңіз. Екіншіде, әнді Ибраимның мен әнді чоқ сөз боламайым. Мен яшылар үшін айтажақ адларын, айтажақ оған адларын Нариман бей айтты, мен текрарламайым. Мен де өле түшінедім. Мұндан да ғайры әнді құсесен Ибраим үшін айтайым. Ибраим біздің ұда Самарқанды, тау бақыт деклерін бір шетап айтамам сізге. О, мұнда біздің келіп тапқан еді, мүйіме келген еді. Мен де уақытты біз мүлі әрекетті оғанда қайда көрсек бір кітап, тарихи кітаплар сақлай едік. Мен бұрыға Академия наук институт немеде Ташкентте оған еді библиотекасында кімсе ұтанмайым айтмағына қада бір сумка кітапқа челіндірген еді. Олар біздің кітаптарымызды алады. Бешондан ек, мен бір дәнесін сізге де тапшырдым. Сон Ибраим аға келгенде мен білеміз, о уақытте біз алған едік, сатын алған едік, Крым әді учебник арабского языка, и айтайды, это очень ценный учебник, это халидовский учебник. И хачан Ибраим келді маға, бұнда Ахметшітте, мен дедім, сен дедім, тарихмен шоғыланасың, өзбек сөздерде қолғаным керек бақыны. Мұна саға бұл сағат кітап. Ондан да ғайры, академияның библиотекасынан алған пек қадими кітапларыны мен оңаға оға тапшырған едім. Бұл саға керек олар деп, олар епсінде үстінде Мұстафа өзі ябытқан штампчық бар. Излишни библиотеки консул. Библиотекасында да тұрады. Ондан да ғайры, біз яқынларда іштейік, өзіңіз білесіз. Бұл ел деген де, бұл Айсәресін көркіні оған аз адам барғандар, қорқандар барғандар. А өте елінде ақылда біз анда Ибраимнен көрістік. Ипек чоқ барға берәбір құсымбет кел бұл сөйбетлестік. Мен оны ауышынды Нариман бей көрсеткен мақалелерін әпсін оқытым. Мақсус айтажа қолам мені көп көзім үшін қачан ой яздым, мен әпсін көзім оғынен кетшірдім, чүнкі о вақыт, о Галадамор вақытынен менің белілігден белілі бүтін районға белілі оған Эбанай қартана мобине Эбанай ауы еллары ашықтан өлгенлері қарт бөлкіл дедем. Өлешілер Коккос үшін пек бүзіл мақали язған үшін о вақытты, я о чалыша мен елде нәз оса көріп оңа тешіккілер айталмаған едім. Сол біз өнен машина біздің үлдер қойып берді, біз өнен машинадарымында мешітке келіп шықтық. Келдік те сон ел бойы немен Энверін аңқылатын кетті. Энвер өзен башыл үшін. Олар пек бүлік дос елдер бір-бірінен. Сон әдікілік келдік. Тоқтаттық машинаны
байлықтан еліне келді, бұл әлдер қуанды, біз әбет айы жанландық, дүйдірмаға, дүйдірмамаға далап еттік, бұл ерінбе ағасы отырды. Айта жағым, андан шыққанда инансаңыз, мендешінде тоқмышым ама, ау Ибраимның бағадайын ағылағаны көзім өкілді. Оғадар янды өзінің достына, оны алына, несі мен бір шеге елетем, ұншынан не ендерін женазесіне. Әркес бір-біріміздің телефонларымыздың білеміз. Бір, не женазесіне, не Ибраим женазесіне қаберім олмады. Барар едік, қашан газетті оқыдым, ағладым, шүшілдім, ама айта жағым нұрлар үшін еге атысын. Өмінді білер ұмытылмай жақ адам, Қорандасына Эмралла башлары сау болсын, үшін үректен тәсегін етті. Шоқ сау ол, сөз бергеніне шоқ. Сау ол. Сіздер, бұл салонда қалдық қамын, бұл жалпына да сөз бермейстейм. Сатқа да бақам. Ама сөзге шықажақлар, шығы мен кереген мұқанымға сөз, сөзге шықажақлар бүйіріп жүрді. Азар-азар олса да айтмақ болжылыз. Имера ханым, сізге сөз беріңіздер. Бір соплашуда қонара тұрамет алсынжағына айтқан еді. Нариман наш талантливый молодой ученый. Сон пик хуанайдык бізін бұле ағыр еларды бұлады. Ибраим Нариман ұлжай рамет алсын бұранжан бір кере мастер. Пик хуанайдык махалелерін оқығанда бұлеште чоқ адам Он махалелерін папкалар шоқойып, бұле топлайды. Это как раз бір яқшы, бір не архив ер, бұле чүмден еткен адам, біз түтмейім деген кебе ұмым, топлайды ұ махалелерін. Сон мен бір керенеге тәжіпленіп қалдым. 8 мартқа редактор бекім задание берді. Бұл қатынларын, ұрбаларын ақында бір шелер язмаға. Сон бақам, оны да ұсталық ең, өле бір яқшы терен-терен өле мәліматлар топылап, балабан бір мақалын язды. Сон дейін бақ, сен модаң да өле терен өгіреніп, архивлерден араштырып, тапты. Оны прям бұлен етіп қойды. Систематизировал, умудрился. Сон бір кере мен в краеведческий музейден қайтқан сон дейін, біздің яшылар Пикас шықыштарды ұналар, бұл тек Крымский. Ибраимчок шалышайды біле. Сон өле бір нетті мен анда ешткен сөздерім айтқан сон, ұджан үректен атешленіп, вот, свою реакцию, вот, очень вот, искренний человек, и, конечно, поражала его скромность. И вот то качество, которое когда-то характерно было для крымских татар – благородство. Во всем благородство. И шын були адамлар ас, пейсовки, пекас. И он для нас всегда останется примером вот такого очень серьезного исследователя русско-татарской истории, этнографии, краеведения, настоящий ученый и, конечно, очень благородный человек. И меня всегда поражало, как племянница относилась к... Он заменил и отца, и в общем, он и как отец, и как даишка дегенде прям... Не ты это, пик, не ты это. Но ерде он себя вел достойно, по-мужски. Когда говорят, надо возродить джигитизм, надо быть, вот я джигит, я джигитизм, а по поступкам Эн Алчах Адам. Но Ибраим
остался для нас настоящий егид, настоящий человек, настоящий историк, журналист. Алдан Рахмет Мелсов. Пусть он будет примером для наших, настоящим примером для молодых историков, которые получают знания в университете, ну, во всех учебных заведениях. Энди, ким сөзге чыкажак болса, мен чүнки біз энди бөле бір бұйрыңыз. Бірекі сөзлер, эбетте, мен білесім. Мен екі сөзді қошмаңызды, мына бұл жерде менің жесіне абадан шық, сіздің айтам, сіз діни менің ана шу баш ташу меселесін менің жесіне сіз алып барсаңыз, бірінші оларақ списокқа қошыңдар. Инициатива. Дельда Бугин, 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 Сос бережем, чтобы был не. Я думаю, есть что сказать. Молодых наших исследователей. Мы на мен бахам, да, базы адамлар айталар. Келечегимиз более чалышмайлар. Ама ялан. Чок дугуляма бар. Яшларымыз. Эр заман көремиз. Эр заман мына билмейм. Беким Ибраим, рахметли Ибраим ишине бакып өзлерин более бир билмейм, гурулана бакам более бир яш биздин жигитлеримизге. Герай бир рефацияга да сөз берчү. Ибраим ага, конечно, был такой глыбой для нас, для читателей «Голоса Крыма». В моей памяти всегда он остается таким фундаментальным, основательным человеком. Мы всегда с ним разговаривали на темы истории. Я всегда приходил в редакцию «Голоса Крыма», и он всегда мне объяснял все исторические периоды. Он рассказывал, что он, его предки родились в селе Узунджа, что там обитали тавры. И мне всегда вот в памяти, что вот он такой человек героический, который вот можно сравнить с такими воинами, который был основательным человеком, который мог делать работу основательно. Ибраим ага был очень обязательный человек, всегда по просьбе он всегда все делал, допустим, вот на фотографиях в Алуште исследовательская работа, он обязательно посещал эти исторические места. Допустим, Энвер ага, Узенбашева Рахметли, тоже рядом со мной жил. И когда я увидел, что Энвер ага уже болен, я сразу пришел к нему и говорю, надо, ну, я хочу про вас написать. Но он почему-то, видимо, постеснялся или что. Я так и не смог записать его как бы автобиографию, и через неделю Ибраим ага написал статью про Энвера Узенбашева в «Голосе Крыма». То есть они дружили, это были два человека, которые, ну, на которых, можно сказать, вот в этот период держался наш народ, были как бы опорой для нашего народа. Конечно же, вся эта работа исследовательская для молодежи – это пример, чтобы мы познавали Крым, чтобы снова появлялись молодые люди, которые бы брали пример с Ибраим ага и продолжали дело изучения Крыма. Мен Ибраим аганы бір 5-10 сене яқын арада таныш олдым Ибраим аганын. Не айтмақ мүмкін, бүтін сөздерінде айтылды, мен білесем, лекін мен Озанымдан бір қач қатырлауларын қайлашмақ істеледім. Ибраим аған мен чоқса Қарасу базарда біз рас келген, едік оман шо конференцияларда бірінші Бекір Чубанцады конференцияда, ондан әвелді экспедиция мұнан Нариман Ожайықты, экспедицияларын Ибраим аға бүтін қырыны кезген вақытында. Шо вақытта Қарасу базарға да келген еді, ве ескі биналарын таныш олған еді.
конференцияда Ибраим ағаны насыл мен хатырлағыдым. О чықышларды япқанда мына тек бөле юаш бөле сакин сесінен лафеткен еді. Бе, ер бір, мисал үшін башқа бір марузачылар чыққанда олар чоқсы бөле бір ұзатқан еділер оз марузаларыны бөле себеділер чоқ там бөле дискуссияға қошылмаға. Ләкін Ибраим аға оз чықышында бөле бүтін мәселелерін ноқталаған еді, яғни тезислеріне айтқанда. Ве тек бөле мераклы чықышлары еді. Мен құсысан оның мақалелері ақында да лаф етмек істердім. Бұ мақалелер арасында бұ жәмелер, Қырымның ескі жәмелері бек бөле бір пайдалы мақалелер, чүнкі керчектен де баяғы кеңіш мәліматлар бар бұ мақалелерде. Анда ескіден біздің Қырымда ярмадамызда бүтін екілған, ектірілған шу советлер дебірінде жәмелеріні топламақ, оларыны бір араға кетірмек, бұ колоссал бір іш демек мүмкін. Ве оның ішлері, оның япқан бүтін, оның язған мақалелері менім да еларнен, асырларнен оқынылажақ, яшларнен ве бұ мақалелер бізлерге, құсынан яшларға бөле бір насылдыр сілтем олажақ, яңы бөле чалашмалар үшін. Ве Ибраим аған мына алдымызда олған слайдларда біз көреміз оның чырай, әрдайым күлген бір инсан олған көреміз. О ачық, юрекли, әрдайым лақытмеге білген, әрдайым бөле бір сөз қатмаға білген бір адам еді. Яны бөле қатырлағарым. Аллағын рахметін де олсын. Сағы ойлар, сағы. Тер Хатер яхшам болды. Чоқ сізге сауыңыз айтмалы істейді. Мен бұл адаммен таныштым. Өзім бақ көрді көрді сапайы. Потому что мен сі работали с людьми, работали с людьми. Я думаю, это, наверное, действительно можно гордиться сегодня. То, что пришлось вместе с ним сидеть за одним столом, пить кофе, слушать разговор. И я хочу сегодня много говорить о нем и с точки зрения историка, и как журналиста, публициста. Наверное, в крымско-татарской публицистике это самое яркое имя, которое останется в истории нашей крымско-татарской публицистики. И сегодня мне сказали только о его личных таких качествах, которых мне хотелось вот все-таки в этот вечер вспомнить. Он очень любил нашу музыку крымско-татарскую. Он был на всех свадьбах, которых я делала. Он приходил со своей супругой. Как он любил танцевать? Мембелесем Эгерде. Он и Корген Адам Айтер, что Аким Джемилев, который остался в истории как лучший танцор. Мунир Аблаев, Эгер Корген Осалат. Просто мембелесем, просто шашкала берли. Нағады дүлберуі нағаны, аяқларын қойған, ақиқи ақайлар кебі көрді. Мұна бүгін Гүзел Шеқапке айтты, тұрға памятник әпәлік. Так как памятник уже сделали его близкие, я хотела бы попросить Шеқапке, чтобы о нем сделали документальный фильм, и чтобы вот деньги как спонсировать, вот собрали именно на то, чтобы он в истории остался и могли вот хотя бы таким памятным дням показывать этот фильм по телевидению, чтобы наши будущие поколения знали в лицо, кто он такой. Его личные качества, его с точки зрения как ученого. Эгер Мукмалса, вот это предложение, чтобы его приняли, поддержали. Я предлагаю, что вот так как получилось, что мы не можем помочь памятнику, чтобы сделать документальный фильм о его творчестве. Это тоже памятник. Это тоже памятник. Издание его книг – это тоже памятник. Так да, что да. Айлес Суякрабалары, Башташин, я полностью с вами согласна. Да. Мы вот в память о нем,
чтобы не предать Цангриню, так сказал. Мы такие люди не предают. Давайте мы продумаем, не гекельцы, мы все видите, он и лапан. А еще... Маған қызмет олды, Ибрайым, маған тап балалықтан білмеге, чүнкі Самарқанда бір ерде яшадық. Қатырымда пек бұле бір ше қалды. Бұл 88 сенесі еді. Оның досты біздің қоршымыз Шырқи аға. О келді о достына, андан біздің көйден, бұл Янсала көйінден кітті ұзынжа көйіне анасын көйінден топырақ алып кетті өзінің мезарлығына Самарқандқа. О, білесіз, оле бір ов дебірде, оле бір тесірліше едім бірінші сефер. Мен о вақыт оны бөле бір, насыл дейім, оле қатырамда бірінші оларақ бөле бір меселеде оны қатырладым. Ве о асыл да пек сой сопына ана бабасыны севген, урмет еткен, әр вақыт оларын қатырлаған бір инсан еді. Ве бұ экспедицияларда да, сон архивде де, архивке әр вақыт саба әрте келеді, чүнке анда залда әр вақыт ер меселесі олғанда оле бір әрте келіп, әр вақыт ер алайды. Ве бұ Ахметшітте де үргенде соқақларын яраштырған бір инсан еді, чүнке әр вақыт күлер юзлі, мераметлі, әр бір инсанны севген, үрмет еткен, әмде керчектен де милетіміздің ғұруры ятқа ері жәннетте олсын, ве келечекте оның адын керчек, әлбетті керек әдебилештірмеге бұл фильм, ве оның мақалелі, ве иляхри ятқа ері жәннетте олсын. Сау, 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 сау. Ағыз сөзлері де көледі, бұны сатардың деніге көледі. Айтқан сөздері, айтқан адам тарих нелері даты, дағышламыз, айтам айтып. Өйтіпсі езберен айтып, хронологиядан айтып, бек мерақлы, оң қадар бұл оча, оча дерсі берген кімі береді. Сон біз әр бақытта айтып, Сыраним, сен бұл қадар білемін, бұл қадар инсан жүреде түйіп қайтасың. Сен тарих берсін, мектепке берсе, біздің балалар ішітсін сен білген шинерін, айтмаш шинерін, ішлерін сілсін. Өзгері бір рух, рухнасында біздің мінде үшін, біздің насыл бегелі адамлар, біздің тарихты рухлансындар, айт бер. Соны оларын әйбілері 9-й қатқа, о бүнде абы мектеп, бұл мектепте школа 4 президент үрділері, енді 20 жылдан берілі. О мектепте де кәзірланады дерсі, дерсі берінде. Чоқ ящиклерден дейіп, ташлары да бар оны. Кабинет ачынжақ болды. Ол күчілі яғмырдан соң өлге отырмайды ол. Ол күчілі яғмыр топырақын ел, ау ташчықлар шығайды ұталыққа. Ол ташларын дейіп, бір система бойынша қойып, елге ташы еді. Әр адамын бір сервисі, бебесі бар. Ол ташлар, ол арқалы, ол ұлғын сервисі. Мен
Айта жағымалақ сметесе, ол мектеп тұрылса, ол мектеп бізің халқы мектеп олса, оташыға өзің ерін тапар. Адымды, мұн айтам да, бізің бұлай бір белі адамларымыз, бөлі тәшкілатларымыз, бөлі ожаларымыз кешіп үсінен бөлі бір айтам да, әнді бір үйіп кетті, әбетте пек бөлі бір не олды. Шашқан да іші олды. Ама әнді біз әрекет ятмақ келекіз. Бұл шилеріні бөлі бір планлаштырып, бір сыраға қойып, шынып, бір чалышмақ керекіз. Тимур Бейбені, бұлға сізге сөз. Білесін, әр мұна бөлі бір топлашудан соң, чоқсы бөлі ола. Қаф етілді, қайтты, кетілді бір ерге деген дайын. Ұнытылды деген дайын. Бұл шеге бір теклифім бар сізге, епіңізге. Ян жақ мұна теклиф олды бір фильм япмақ үшін. Әбет фильмні япмақ үшін оға адам керек. Адамдан соң материал керек. Мұны яңды қайттыңыз, тойларға қатнайды, пек білбер ойнайды. Бекін бір евіңізде, бекін қалғандыр бір, әбіз кәрі видеода адам бір шеден. Бекін бір евде бір кім білмейін, бекін Әлдар бей сізлерде бар, газетлерде болы бір шелер. Өпек яқшы бір ши япмақ үшін. Әбет біз әрекет етерік, ярдым етерік, бұй үшін елға бір қоймаға бір тепкетке. Әр бір үшін инсандар япады. Мәне теклифім бар бүгін, білесім, комитет дүгілді, ауыр группа дүгілді. Мәне әнді кітап қанеде башландым, бүгін бұлап, кімді әне болса, мәне башта бірінші адымлар етейік де, мәне кітап қанеге бүйерге кетірейік. Сайламаға керек ме, кім чалышажақ, кім не етежек. Ама өз есесіні қошмаға істеген адам бұндан башлансын. Екінші бүгін Нариман Оджа бір тесірлі бір чықышы олды. Бақын, дүния қадар япқан, ясқан ішлері қалды. Әбет, о, доғыр үйміні, яңжы қайтылды, о, бір кітапмен бәрәдер олмаз. Бүгінде бізің Резком Нац деген бір комитет бар. О, ерде кітаплар, Госком Нац үшінді, әбет, кітаплар. Біз үшіншіге дәпе қолықтарық, әм лафетерік, әм язарық, ама кенеде керек олажақ, құры, лафнен бәрәбер олмай, чалышқан адам керек. Үшені бір топлаған, япқан адам керек, башына тұрған адам да пек керек. Әбет, менде бұл группаға мен көрмеге, менің үшін бұр... Бақ, шерептір, Алла разы болсын. Сау олым, Рустем аға. Үншін, бұны бөле бір теклер бар, мүмкін. Сау олым, Алла разы болсын. Сау олым, Рустем аға. Айтан да ұшында бұна бөле бір, білмейін, соңғы бақтыларда мұтлақы. Мектеплерге әрекет етелер, анда ұйазушыларымыздың, рахмет ұйазушыларымыздың адын беріне. Бұл иләхі, иләхі. Бұл ішінде, бұна біз түшіні бақарып, Эльдармен, бұл сборник, то есть это же сборник, это собрать все его, это же готовый материал. Просто надо систематизировать, башында турап, редакторов, пиатров, и дать госкомнации, чтобы госкомнации тут была более шевелье по данным белесем чалышмах керек, у нас чалышмах. Да, да, да. Билетки керекши. Да, да. Тель бөлімізін соңында азиз сөйлеріміз. Азиз қадыны, Мүлге ханым, татасы, Ифтаде ханым, бұтын сөй соплар. Әпіңіз, әбетте, сау олыңыз, бүгін бізің бүлі бір күшчік залымызға, салағымызға келгеніз үшін. Айрыча, әпімізге, әпімізге, чоқтан-чоқ тешекірлер. Мен бұл кітапларымыз үшін бүлі не ханым, мұна бұл кітапчықларыны нас етіп дарқыда жағымызың біз сұрарық, ама башында біз лафеттік, әбетті башта кітапқанелерге күшмек керек. Бізің милли кітапқанелерге, әр бір кітапқанеге осын мектеплер, мектеплерін кітапқанелері күшмек керек. Оның үшін біз лафеттік, Лене ханыммен, чүнке біз әзірледік, ама чықару үшіне дүния үзінді көрмекті, әбетті ұлар үшін етті. Біз оны лафеттерік. Ве үшінді, чоқ айтылды, «Голыс Крыма» газетасы, сөйлей. Әпсі қадимдерін адымдан, шынды мұна рухына, рухына десі, дебетте ұмыттеміз, көре, қызлерінің бұтын неге, қуана әплерімізге.
Бір парча қапып, рухына тесін деп, жанчығына тесін деп, мұнашы меселеге шарқатып. Бұл бүгінгі тендеріміз соңғы тендердер. Бірінші тендер. Ама сыралы, бұнда олмаса музейімізде олсын, мектеплерде олсын, бұл оқын юртларында олсын, Ибраим дейді. Біздің пікірлерімізде, бүтін япқан ішлерімізде Ибраим ады қалсын. Сау болыңыз. Сау.